Барлықтарыңызға қайырлы күн. Бұл Түркия мемлекеті Анталия қаласы. Ендеше жаңа саяхатымызды бастайық. Бұл видеода біз Анталия қаласын аралаймыз. Антикалық ескі қалашықта боламыз. Памуккале деген әдемі ақбалшық жерге барамыз. Фетхе қаласына саяхаттаймыз. Гректер 100 жыл бұрын тасып кеткен ауылды көреміз. Өлетеңізде шомыламыз. Анталия бұл Түркияның басты курорттық мекені болып саналады. Оңтүстік-батыста орналасқан Анталияның маңында Кемер, Алани, Каш, Фетхе деген әсем жерлер бар. Жылына Анталия қаласына миллиондап туристер келеді. Егер бұл қаланың картасына қарасақ, суға түсетін жағажайы тек осы бөлігінде ғана. Және бір аптаға ол инклюзив турпакетпен келетіндер алдарыңыздағы қонақ үйлерге жайғасады. Яғни сол су жағажайдың бойында барлық 5 жұлдызды қонақ үйлер шоғырланған. Туристер әр түрлі мемлекеттерден келеді, көбі орыстар мен британдықтар. Сонымен қатар қазақтар да аз емес. Айтпақшы бір факт. Қазіргі таңда әлемде болып жатқан геосаяси шиеленіс себептерімен Түркияның қонақ үйлері екіге бөлінеді. Біреулері Ресей азаматтарын қабылдамайды, біреулері Украин азаматтарын. Қысқасы екі мемлекеттің азаматтары бір қонақ үйде тұрмауы керек. Әйтпесе ұрыс керіс, өздеріне де, басқаларына да демалыстың берекетін кедірмесі үшін жасалған әрекет. Көрермендерім, сіздер менен үнемі сұрап жатасыздар. Темірлан, Түркияға 7 күнге, 7 түнге барып, туроператормен саяхаттау қанша теңге болады деп. Бұның барлығын мен нақты айта алмаймын. Неге? Өйткені бұл дейтін қонақ үйге байланысты. Бұл қонақ үй неше жұлдыз, неше адам, қандай авиакомпаниямен ұшасыздар, ол инклюзив па, таңғы ас па. Сондай факторлардың барлығы баға әсер етеді. Ал ендеше сіздер бұның барлығы жайылған күйде дайын тұрған турпакеттерді таңдағыңыз келсе, онда сіздерге Жусан банктің қосымшасында Жусан маркет деген бөліміне өтуге кеңес беремін. Бұл жерде сіз дейтін дайын турпакеттерді қарап, өз ыңғайыңызға байланысты таңдай аласыздар. Қолымызға телефон аламыз, Жусан банк қосымшасын ашамыз. Қосымшаның ішінде дүкен деген жерге өтеміз. Дүкенге кірген соң, оң жағында услуги деген бөлім бар. Ал услугидің ішінде туризм саласы бар. Туризм дегенді ашып қалсақ, бұл жерде көптеген дайын тұрған турпакеттер. Қараңыздар, міне Грузия, Кения. Ал бұлар сыйлауға арналған сертификаттар. Міне Чехия дейді, Литва дейді. Ал бұл Түркияға апарар демалыс турпакеттері. 415 мың теңге Анталия, Бодрум, 600 мың теңге. Осылай айналдыра берсек, миллионға жетіп қаламыз. Бағалары жаңа айтқан факторларға байланысты ғой енді. Тағы да араб әмірліктеріне де апарар турпакеттер бар 250 және 500 мың. Әрі қарай төменде Грекияға, Египет дейді, Черногория, Грузия, айта берсек таңдау көп. Онағанын ыңғайсысын сіздің талаптарыңызға сай келетін таңдай бересіз. Жусан маркет бұл тек қана турпакеттерді сататын дүкен емес, сонымен қатар сіз бұл жерде телефон болсын, киім барлығын сатып ала аласыздар, тіпті 12 айға рассрочка бар. Яғни бөліп төлеу арқылы сауда жасай аласыздар. Жусан дүкенде сіз бөліп төлеу арқылы қызмет немесе тауар сатып алсаңыз да сізге бонус беретін бірден бір интернет дүкені болып табылады. Айтпақшы достар, Түркияға қалай жеткенімді айтып жіберейін. Алдымен осылай Оралдан Ақтауға жеттім. Ақтаудан Ұстамбұлға тікелей ұштым. Билетті тақатып алғандықтан бағасы 95 мың теңгеге шықты. Ұстамбұлда бір түнеп, Анталияға қала аралық автобуспен 14 сағат жүріп жеттім. Бағасы 550 лира, оны 27-ге көбейтеміз, 14850 теңге. Басында жеке бөлме жалдаймын деп, байқамай бір көп қабатты үйдегі пәтерде бөлме жалдап қойдым. Үй иесі 40 жастағы әйел адам айтады. Негізі тек қыздарды ғана қабылдаймыз, бірақ жалдап қойған екенсің, жарар бір түнге қала ғой деді. Бөлмесі болса осындай, бағасы 500 лира, 13500 теңге. Масқара ма? Иә. Бірақ бұл Анталиядағы көп қабатты үйлерде жергілікті қарапайым түріктер қалай тұратынын көруге болатын мүмкіндік. Келесі күні мен құрсыншы, өзім үйреніп қалған хостелдаға көшейін деп осылай бір жақсы хостелға тоқтадым. Бағасы 260 лира, немесе 7000 теңге. Қайтып жаңағы үйге оралайық. Міне осындай орталықты көше, әдемі балкон, үйлері кең, бөлмелері көп. Бұл ас үй. Осындай ортасында ашық аспан бұрыш бар. Байқап тұрғаныңыздай, пәтер ұзын, бұл мен жаңа көрсеткен бөлмем. Мына жақта тағы жалға беріліп жатқан бір үлкен бөлме бар. Осылайша бір балконнан бастап, пәтер ішімен өтіп, екінші балконда бітірдік.
пәтер 4-ші қабатта, ал бұл көп қабатты үйлердің ортасында орналасқан мешіт. Енді сәті түсіп тұрғасын, Түркияның, Анталияның жергілікті шағын ауданын бір шолып жіберейік. Ал я сүйтейік, жергілікті үйлерді көрсетіп бастаған екенмін, енді жергілікті аудандарды көрсетіп жіберейік. Аудандардың ортасындағы қарапайым үйлер, қарапайым аудан, мына жақта енді орта класс өмір сүреді. Сондай аудан қандай болады екен? Не бар мына жақта? Тіршілік қандай болып жатыр? Соны көрейік. Түркияда әрбір жерде машиналармен қатар мотоциклдар да тұрады. Шағын ауданның ортасы және бүткіл әлемдегідей осындай бұрыштар бар. Бұны тұрған ештеңесі жоқ. Көп қабатты үйлердің төбесінде осындай су бөшкелері толып тұр. Ал бұл жергілікті бүлдіршіндер. Туристпін. Араб. Қазақ. Мені алғаш рет араб деп отыр адамдар. Араб. Мындағы Анталиядағы былайша айтқанда біздікінше микрорайондар ғой, шағын аудандар. Көп қабатты үйлердің аралары және мында көп қабатты үйлердің аралары да осындай өте тар болады екен. Ең соңғы бітіп қалған бұрышта да асфальт төселген, барлық жерде асфальт мында. Мына жерде дейтін. Еді жатыр. Ағалар осылай домино ойнауда. Міне осылай үйдің көптеген үйлердің арасында отырады, осылай шай ішіп қойып, бір нар дейма сондай бір ойын ойнап. Мына жерде үйдің арасында осындай тағы да бір кішкентай үйлер бар. Ортақ киім кептіретін ілгіш сондай ауыр темірден тұрады. Міне бұл жерде дейтін енді әр осындай көп қабатты үйдің астында коммерциялық бөлімдер, бір дүкен, шаштараз, тағы да тігін тігетін, киім жуатын. Ал көп қабатты үйлердің арасы осындай өте әдемі етіп абаттандырылады. Екі жақта да көп қабатты үйлер, мінекей, және арасында троллейбус өтеді, машина өтеді, жалпы көліктер өте береді, мотоцикл сонымен қатар. Және адамдарға арналған осындай жол да бар. Бұл жерде енді базар болуда, бірақ базар дегенде андай базар емес, өте оқыпты, таза. Бұл Анталияның ең орталықты Калейчи ауданы. Көшеде әлемнің түкпір-түкпірінен келген туристер. Адам көп, әр бұрышта донеркалар мен мейрамханалар. Жан-жақтан музыка ойнап жатыр, көшеде адамдар өнерлерін көрсетуде. Қадам сайын кәдесыларға толы дүкендер. Иттер де, мысықтар да серуендеп жүр. Анталия өз бастауын дәл осы жерден алады. Бұл Калейчи деген ауданда орналасқан Анталияның ескі порты деп аталатын порт. Ал Калейчи ауданы Анталия қаласының ең бірінші ауданы. Бұл жақтағы жарлар, құрылыстар, тар көшелер мыңдаған жылдардан бері тұр. Дәл осы портта Анталияның ауқатты тұрғындары яхталары мен кемелерін байлап бекітеді. Ал круиздік лайнерлер, басқа аралдарға жүзетін пароттар мен балық аулау қайықтары үнемі осы жерге келіп кетіп жатады. Анталия қаласының тарихы мол, 2000 жылдық тарихы бар. Бұл қаланы біздің заманымызға дейін 160 жылы гректер бастаған. Кейін Анталия мен римдіктер иелеген, арабтар экспансиялап, ислам дінін таратқан, кейін византиялықтардың қолында болған. Жалпы Анталия көптеген әртүрлі халық биліктердің иелігінде болған. Бірінші дүниежүзілік соғыстан кейін 1919-1921 жылдары, яғни 100 жыл бұрын, қаланы уақытша итальяндықтар басып алды.
Мустафа Кемаль Ататүрік бастаған ұлт азаттық қозғалыстың нәтижесінде Анталия Түрік Республикасының құрамына енді. Are you working here? I'm working. What's your job? What's your job? You're ticket man. Ticket man. Yes. For boat. You come from the always. I know hotel. Wow. It's beautiful hotel. Are you millionaire? Millionaire. You millionaire? Yes. I'm billionaire. Millionaire. Yes. And how much one ticket? How much one ticket? Barbecue. Okay. 200. 200. 200. Okay. Normally 300. But you 300. Анталия грек-римдердің құрамында болған екен, енді сол дәуірде құрылған антикалық қалаға барайық. Анталиядан небар 18 километр, 30 минут біз Рим империяның заманына түсеміз. Бұл Берге қалашығы. Мына жаққа кіру билеті 100 лира тұрады, бұл дегеніміз 2700 теңге. Ендеше артында тұрған бұл дейтін ежелгі сол антикалық дәуірден қалған ғимараттың құлдырағанның бөлшектері. Тастар, колонналар, бөлшектер барлығын осылай жинап тастаған. Берге Ақсу ауданының шекарасында Анталиядан шығысқа қарай 18 километр жерде орналасқан. Өзінің қалалық үлгісімен және римдік қалалардың интерьерінің макетіне негізделіп салынған қалашық. Біздің заманымыздан бұрын 333 жылы Александр Македонский Берге қаласы орналасқан аймақты басып алады. Берге қаласын Александр Македонский жаулап алғаннан кейін қалада театр, стадион, монументалды субұрқақтар мен хамамдар сияқты бірқатар қоғамдық ғимараттар бой көтереді. Олардың көпшілігі бүгінгі күнге дейін сақталған. Берге тарихындағы соңғы алтын ғасыры өлкеге христиандық ықпалының таралуымен ерекшеленеді, және дәл осы уақыт кезеңі жаңа дәуірдің басталуын белгілейді. Леман, Леман. Шынымен лимонның иісі шығып тұр екен. Кактуста өсіп жатқан бір түсініксіз бірдеңе. Жейм. Жеуге болатын зат, бірақ ішінде қара заттар бар, қатты екен. Окей. Бергенің бағаналарға толы орталықты көшесінің басында орналасқан Адриан аркасы. Үш аркасы бар, екі қабаттан тұратын құрылыс. Бұл монументалды қақпа император Адрианның тұсында біздің заманымыздың 117-138 жылдары салынған. Бұл қақпада латын және грек тіліндеріндегі жазулардан құдайлар отбасы мүшелерінің мүсіндері болғаны белгілі. Атап өтсек, Дива Матидия және Август құдайы, Нерон және Траян құдайы, Адриан, Мариана, Платина сияқты императорлар да жазылған екен. Кіретін қақпа бұл дейтін, мына жақта үлкен осындай тастар төрт бұрыш төрт бұрыштан тұрады. Тіпті кейбіреулері төрт бұрыш емес, мысалы мінекей осыны қараңыздар, пішіні қандай. Бұл тастарға шамамен бірнеше мың жыл болған, мінекей осы антикалық тарихқа, дәуірге мен қолымды да тигіздім. Қараңыздар достар, бұл дейтін ескі бір көне ғимарат. Мына жақта күн тығылып кішкене былай барайық. Опа, мінекей жақсы көрінеді. Мінекей осындай ескі көне ғимарат. Мына жер жауып тұр, осының үстіне шығып мініп жүруге тыйым салынған, өйткені өмірге қауіпті дейді. Мына кіре берісті қарай көріңіздер, қалай жасалғаны. Жай ғана мына жерде тұрған физика. Мінекей тасты кішігірім бір үш бұрыш етіп кеседі де осылай салып қояды, сонда бәрі бір-біріне тіреліп тұрады осылай. Бұл дейтін мыңдаған жыл бойы тұр осылай.
Бұның барлығы мәр-мәр тастар. Бастап көрейік. Шапалық пен сіз АСМР етіп есіп көріңіздер. Қандай екені. Сосын мына жерде қараңыздар. Мәр-мәр тас. Мына бөлшек тастың осы жағы енді ұшталып пішінге келтірілген, сондықтан енді мына жерде дейтін ұстағандар ыңғайлы қотыр емес. Ал оның мына бөлшегі дейтін сынған бөлшегі ішін мәр-мәр тасын көруге болады, кәдімгі андай өзін табиғи күйінде. Ал бұл жерде орталықта алаң болған делінеді. Шарша алаң колоннамен қоршаулы, бұны колонна галереясы деп атаған. Колонналар арасында сауда дүкендер орналасқан. Ал алаң ортасында орналасқан жұмыр құрылыс, храм болуы мүмкін делінеді. Сонымен қатар ішіне неге құбырлар келетіні түсініксіз болып тұр. Міне мына жақта былай жүріп-жүріп қарап тұрсаң, барлығы абаттандырылған көшелер болған екен. Мына жерден кіреді, былай жүреді мына жерге. Осы мына жерде су өтетін болған. Мінекей су өтіп, мына жерден былай шоңқырға кететін. Ал бұл жерде бассейн болған сияқты. Өйткені мына жақта қараңыздар, төменге түсіп кететін жер. Ана жақта тесіктер бар. Сол тесіктерден су бері қарай ағат. Міне осы жерде кезінде мыңдаған жылдар бұрын адамдар суға түскен, шомылған. Осы тесіктерден су аққан бері қарай. Бұл оңтүстік монша деп аталатын кешен болған екен. Бұл монша кешені 1978-1985 жылы аралығында 7 жыл бойы археологтар қазып алған екен. Моншада өзінің жаттығатын алаңы болған, монша болғандықтан өзінің жылыту системасы да болды. Міне қараңыздар, бұрынғы кездегі стадиондар осындай болған. Ата заманнан бері стадиондар құру біледі екен еуропалықтар. Бұлай қарап тұрсаң, өзінше бір кішігірім колизей екен. Стадион қала қабырғаларының сыртында орналасқан және бүгінгі күнге дейін ең жақсы сақталған ғимараттардың бірі болып табылады. Бұл аренаның құрылысы біздің заманымыздың 1-ші ғасырдың 2-ші жартысында аяқталған деп есептелінеді. Трибунасы 12 қатарда тұрады және шамамен 12 мың адамға арналған. Стадионның жалпы ұзындығы 234 метр, ені 34 метр. Аренаның сыртындағы әрбір 3-ші ұяшықта кіреберіс болды. Ал қалған бітеу ұяшықтарда сауда дүкендері болатын. Еуропалықтар шоуды ұнатқан екен. Осылайша енді стадионды бекер салмас, онда бір шоу көрейік деп, адамдар бір-бірін өлтіргенше төбелесіп, соны тамашалап, айғайлап отыратын греко-римдық дәуірде, сондай мәдениетте. Мына трибуны дейтін бұның барлығы аямай салынған мәр-мәр тастар. Былай стадионнан осылай енді қайтадан по трибуны, помещение деген жерге кіріп кететін жер бар осылай. Мына жақта қай жақта раздевалка бар екен. Берге театры грек-рим стилінде салынған. Театр қазіргі күнге дейін жақсы сақталған. Жарты дөңгелек пішінді болып келеді. Антикалық дәуірдегі басқа театрлардағыдай, Бергедағы театр үш негізгі бөліктен тұрады. Сахна ғимараты, оркестр және көрермендер орындықтары. Театр кең өткел арқылы екі деңгейге бөлінген, 42 қатар орындық бар. Жоғарғы жағында 23 қатар және төменгі жағында 19 қатар. Театрдың ең жоғарғы орны 25 метр биіктікте орналасқан. Жалпы сыйымдылығы шамамен 15 мың адамды құрайды. Еуропалықтар, әсіресе греко-римдіктер шоуды шынымен де жақсы көрген сияқты. Әйтпесе осындай үлкен зәулім амфитеатр құрмас еді. Гректер мен итальяндықтар осындай зәулім үлкен амфитеатр құрып, соншама не деген мәдениет болған оларда, а? Мына жерде енді шоу тамашалаған адамдар кезінде отырып, бұлай қарап тұрсаң, өте әдемі жасалған, осындай шеңбер болып баратты, назардың барлығы ортадағы кішкене бір нүктеге қадалады.
Анталия бұл Шарм-эш-Шейх сияқты тек қана курорты қала емес, бұл Түркияның кәдімгі орталықты қалаларының бірі. Бұл жақта жергілікті адамдар тұрып, жұмыс жасап, тіршілікпен айналысып өмір сүруде. Жергілікті халқы саны 2,5 миллион, бірақ сонымен қатар осы қалаға көптеген туристер келеді. Осылайша жыл сайын шетелден келген демалушылардың саны миллионға таяп қалып жатады. Кешкі Анталия бұл да бір ерекше вайб. Бір кафе мен дүкендер жиналып жабылып жатса, түнгі клубтар мен барлар енді ашылып жатады. Күн батқанда көшеде адамдар одан әрі көбейеді, әсіресе жастар. Бірақ күн батса да тер ағу тоқтамайды. Сондай ылғалды аймақ екен. Көрермендерім, бұл дейтін шынайы нағыз пальма. Жасанды емес, ал табиғи пальма. Мына жақта пальма өседі. Неге? Өйткені мына жақ ауа райы жылы, қыс болмайды. Бізде қыс болады, сондықтан пальма өспейді. Ал пальма тек қана жылы өңірлерде ғана өседі. Мына жақтың ауа райы ыңғайсыз. Неге? Өйткені ауа райы Анталияда өте ылғалды, тым ылғалды, аса ылғалды. Мысалы, хостелда кондердің астында рахаттанып жатасың, сосын көшеге шықсаң, бір минут өтпей денеңді тер басады. Жалпы Анталияның ауа райы, табиғаты туралы айтатын болсақ, мына жақта жазда орташа температура бұл дейтін плюс 35 градус, ал қыста плюс 10 градусқа дейін ғана түседі, яғни аяз мына жақта болмайды. Анталиядағы кезекті түнді батырып, күн атысы мен Денезли деген қалаға жол тарттым. Ыңғайлы автобус, іші кондер, ойын ойнауға болады. Анталиядан Денезлиге дейін 3 сағат жол және 220 км қашықтық. Денезлиге жеттік, енді әрі қарай Памуккале деген қалашыққа дейін 20 км жол жүру керек. Осылайша осындай әдемі қар сияқты ақжиекке тап боламыз. Сіз бұның барлығы тұз деп ойлап қалуларыңыз мүмкін, бірақ олай емес. Бұл қатып қалған ақсаз. Сулардың кальцийге қаныққандығынан ғасырлар бойы бұлақтарда аппақ кальций сталактиттерімен безендірілген террасалы ваннылар каскады қалыптасты. Бұл жерде температурасы 35-тен 100 градусқа дейінгі термалды суы бар 17 көз ақса да, Памуккаледегі ақтравертендер секундына 460 литр температурасы 35 градус болатын бір көздің суынан пайда болуда. Су жасанды арна арқылы 60-70 метр биіктіктен төмен ағады. Бұл дүниенің барлығы қатаюы үшін оның қалыптасуына кедергі жасамау керек. Сондықтан таудың кейбір бөліктері келушілер үшін жабық. Жабық жерлерге туристердің аяқтары баспағандықтан, суға түспегендіктен, бұл жақтары тың және өте әдемі. Анау қаладан бастап, былай жоғардан, жоғарға осылай шығу керек. Бұл енді кәдімгі тауға шығу деп аталады. Қараңыздар, мына жерде қандай су. Бұл енді өте қоңыр, сұр, тіпті кейбір жерлер жасыл болып тұр. Мына жақта адам өте көп. Мысалы, ғаламторда, инстаграмда көресің ғой. Бұл көргенде енді сондай өте әдемі. Адамдар соның ішінде шомылып жатады, сондай көгілдір суда. Адам аз, бірақ ожидание реальность болып кетеді мына жерде. Келіп қалсаң, адам өте көп екен, ене шаншар орын болмай қалады. Міне қазақтар. Сіздер турмен келдіңіздер ма мына жерге? Турмен келдіңіздер ма? Мен қызым тұрады мында Манисада, сосын мында келдік өзіміз демалып. А, өзіңіз келдіңіз, ә, турмен емес. А, жақсы. Ютуб? А? Ютуб? Да. О, канал какой? Темирлан Мукашев. Аделя, запиши. Снимите моих детей. Привет, Казахстан, Алга. Нурсултан, ими помахай. Атырау, Нурсултанге. Анау жақтан былай қоршау тұр, жабықтар өткізбейді. Және мына жерден
тағы да осылай қоршау тұр. Яғни мына жаққа өтуге болмайды. Осы суға түсуге болмайды. Қараңыздар, мында су қандай? Сұрды. Қазір басқа жерді көрсетсем, су басқа жақта өте әдемі болып тұрады. Ал енді осы жердегі суды қараңыздар қандай? Өте әдемі түсті. Көгілдір болып тұр, тап-таза. Бірақ мына жерде адамдар шомылмайды, суға түспейді. Тек қана жанағы жерде. Меніңше осындай адам жоқ жерде суға түсіп шомылып жатқан Инстаграмдағы, жалпы ТикТоктағы әдемі-әдемі сықитылған видеоларды, әдейі осындай жерге бір әдемі видеоларды түсіретін адамдарды шақырып, солай осындай жерге бөлек жалғыз өздері түседі, әдемі видео жасайды, сосын интернетке таратады. Осылайша бұл жер өте танымал болып кетеді, бірақ осындай толған, қаптаған бассейндерге адамдарды түсірткізбейді. Адамдар түсіп жатқан тек қана ана жақта өте сондай сұр, қоңыр, былайша ластанып қалған суда түсіп жатыр. Ал осы жер тап-таза, көгілдір, әдемі болып тұр. Бірақ осындай суға түсуге болады. Мына жақта қараңыздар, қанша адам осындай кішкене ғана кішігірім бассейнде суға түсуде. Анау ағай өзінің арқасында массаж жасап алып, массаж алып жатқан сияқты. Бұл жақта осындай инспекторлар күзетіп жүр. Мына жақта біреу, әне бір әйел адам жүр. Міне тағы бір әйел адам, инспекторлар. Олар нені қадағалап жүр деп сұрайсыз ба? Олар дейтін, мына жерде адамдар аяқ киіммен жүрмесін деп, аяқ киімді шешкенін қадағалайды, барлығына ысқырады, айғайлайды. Мінекей, ит жалаң аяқ жүр. Міне осы шешіп тастап, қолың алуың керексің, жалаң аяқ жүруің керексің. Мына жер енді кәдімгі тас, бірақ қандай ақ болып тұрғаны, бұл енді ақ балшық. Бірақ қатып қалған ақ балшық. Міне тыңдап қараңыздар. Мынау дейтін өте қатты АСМР мен микрофон. Кәдімгі тас болып қалған. Міне мына жерден біз байқай аламыз, бұның барлығы балшық екені. Қалай берсем негізі үгіледі. Мына жерде адамдар суға түсіп жатыр. Мына жақта да адамдар суға түсіп жатыр. Негізі менде осы жерде келіп суға түсем ба деп едім, бірақ мына жақта енді мен ойлағандай емес екен. Адамдар өте көп, қызық емес. Енді бәрі не десең де мен сияқты туристер ғой, бірақ сонда да. Және су былайша қарағанда лас, видеодағыдай көгілдір емес, сондай сұр түсті. Адамдар өте көп, және мына жерде енді кірсең әрекет сетек беліңе дейін жететін су, мына жаққа беріліп суға шомылатындай жер емес екен мен үшін. Бірақ келіп қарап кетуге болады, негізі әдемі екен. Әдемі фотолар жасауға болады. Бірақ мына жерде енді осындай жағдайда мен өзім жалғыз жүріп фото жасай алмаймын. Бұл өзің адамың керек, сенің капризіңді шыдайтын. Әйтпесе мына жерде біреуге фотоға түсірші, сен бірек түсіреді. Енді дұрсап түспесе тағы да оны сұрай берге қиын. Енді былай келіп кетуге болатын жер. Бағасы кіре берісте 200 лира төлейсің. Бұл дейтін шамамен 5000-нан асып кетеді. 5200 теңгедей шамамен бағасы. Мына жақта осылайша жалың аяқ тауға шығып, таудан түсу керек. Осындай қотыр-қотыр жерлермен. Былай жалпы осы жерде жүру, осылай жалың аяқ адам толып тұрғанда өте тар жермен қауіпті екен. Өйткені қараңыздар, артымда қандай кеселіп қалған тау ғой, былай қарасам. Арқа құлап кетуге болады, бірақ мына жерде тайғақ емес негізі. Ойлап едім, мына жерде тайғақ бола ма деп. Олай емес екен. I am from Peru.
Перу? Перу. Окей. Thank you very much. I will see soon. Окей. Мен қазір осы жерден шығайын деп тұрмын, және мына жақта көптеген адамдарды көріп, адамдар отбасымен келіп, достарымен келіп жатыр. Негізі осы жерде керемет-керемет фотоларды жасауға болады, бірақ осы жаңағы адамдарға қарап, бір ой келді басыма. Жалғыз саяхаттаудың өзінің артықшылықтары мен кемшіліктері болады, және кемшіліктерінің бірі бұл дейтін мені жақсы фото жасай алмайтының. Өйткені жалғыз саяхаттайсың, барлық фотолар жасалса, жаққа осы селфи болып жасалып шығады, немесе адамға берсең, бұл дейтін жақсы фото шығуына бұндай шанстың бірде мыңнан бір шанс жақсы фото шығатына, өйткені адамдар қалай болса солай түсіре береді. Менің тәжірибемде әйтеуір солай. Қараңыздар көрермендерім, мына жақта мінекей тұрған касса осы жерде, және артта қандай кезек, қанша адам осы жерге келуде. Мен келгенде адам өте аз болды. Шамамен алдымда 10 адам тұрған болар әрі кетсе, бірақ мына жерде өте ұзын үлкен кезек қалыптасып қалған. Термалды бұлақтар орналасқан таудың арғы жағында тағы да бір көне антикалық Иераполис деген қала бар екен. Бұл қала біздің заманымызға дейін 2-ші ғасырда салынған. Көне ғимараттар кешеніне моншалар, храмдар, амфитеатр және тағы да басқа ғимараттар кіреді. Бірақ мен бұл жаққа жете қоймадым, өйткені тағы да бір көне антикалық қаланы көру қызық емес. Көрермендерім, мен қазір Денишли деген қалада осындай қонақ үйде тоқтадым. 4 орын, 4 адамға арналған, бірақ мен осы орынды алып жатқанда сұрап едім, бір адамға арналған ба деп, ең арзаны осы ма десем, айтады, жоқ, 2 адамға арналған, ең арзаны сол, 300 лира тұрады деді, бұл дейтініз шамамен 8000 теңге. Денишли қаласындағы ең арзан қонақ үй осы болып тұр. Келесі күні тағы да автобус, тағы да 3 сағат 220 км, және мен Фетхие деген қалашықтамын. Осы жолы хостел, бөлмеде 6 орын, кондер жоқ, желдеткіш қана. Бағасы бір түнге 185 лира, немесе 5000 теңге. Фетхиеде жылына шамамен 285 шуақты күн бар. Мұнда демалыс маусымы наурыздың аяғында басталып, қарашаның соңына дейін созылады. Негізі, Фетхие көптеген кезеңдердің көне ғимараттарына толы қала. Антикалық, Рим империясы, жалпы Грек-Рим кездері салынған. Византия дәуірінде салынған құрылыстарға да көпеді. Бірақ 1857 және 1957 жылдардағы жер сілкінісі ежелгі құрылыстардың барлығы дерлік қиратты. Енді Фетхиеде бірнеше ғана көне объекттері ғана қалды. Бұл қарапайым Рим театры, Фетхие сарайы, Амитас мазары, осы Амитастың мазары қызық болып тұр. Көрермендерім, қараңыздар, Түркияның қарапайым қаласында осылай қарапайым көшесінде келе жатып, осындай әдемі тауда ойылған мазарға тап болуға болады. Осы таудағы таста ойылған мазар, сенімдімін, Фетхиенің бір басты көрнекті жерлерінің бірі екені. Бірақ мына жерде дым турист жоқ, тек ана жерде артында 2 адам ғана болды. Сол таң қалдырып тұр, адам өте аз. Көрермендерім, айып етпеңіздер, мына жерде шегірткелері ма, бір жәндіктер ысқырып тұр. Видеоға дыбысына мүмкін кедергі болып жатқан шығар. Бірақ мына жақта осылай енді, табиғат сондай. Мына артында тұрған мазар дейтін, біздің заманымызға дейін салынған болса да, ойылған болса да, сонда да таң қалдырып тұр. Біздің заманымызға дейін ойылған мазар, сол кездері адамдар дейтін осындай шедевр жасай білген екен.
Ал мында кишигерим жоғары шығып едім. Бұл жерден енді бүткіл Фетхие көрініп тұр. Былай қарап тұрсаң, ондай алып баратқандай үлкен қала емес екен. Жай ғана біздің өлшемімізбен айтқанда, қалашық, қарапайым қалашық, мына жақтың қалашығы енді осындай болады. Көшенің әр бұрышында осындай такси шақыратын батырмалар тұр. Бұл да жергілікті такси компаниялардың клиенттерді табу жолдары. Жақсы идея екен. Жалпы Фетхие Түркияның қарапайым туристік қалашығы болып табылады. Сондай әдемі, сондай таза, өте тыныш тар көшелерден тұратын қалашық. Фетхие көшелерінде тері аппақ, шаштары сап-сары болып жүрген ағылшындар өте көп. Базардағы бағалары фунтпен жазылады. Демек, бұл жақта төлемді кәдімгі фунтпен қабылдай береді. Фетхие қаласы Түркияның стандартымен қарайтын болсақ, сондай өте шағын қала, не бары 80 мың адам тұрады. Бұл Түркияның өлшемімен өте аз. Және Фетхие қаласы орташа есеппен қарағанда қымбат қала. Неге? Өйткені мына жақтағы туристердің басым бөлігі британдықтар мен қытайлықтар. Ал олар бізге қарағанда жағдайлары әлдеқайда жақсы, қалталары кең. Сондықтан мына жақта енді бағалары өсіп кеткен. Британдықтар мен қытайлықтар көп келгендіктен, сондықтан мына жақта орыстарды, қазақтарды көп кездестіре бермейсің. Ал Анталияда жүрсең, мысалы, қазақтарды кездестіруге болады, ал орыстар әрбір жерде. Әр қадам сайын орыстар. Where you go this people? Rhodos, coming Rhodos. Coming from Rhodos? Yes, from Rhodos. And for example, some people can go from here to Rhodos. Yes, Rhodos. And where is Rhodos? Turkey, uh-huh. Rhodos, coming to Rhodos. 2 hours ferry boat. Көрермендерім артында дейтін паспорт контроль тұр екен. Бұл жерде дейтін кәдімгі... Паспорт контроль. Паспорт контроль? Yes, паспорт контроль. Yes, okay. Жолаушыларды халықаралық кеме арқылы тасымалдайды. Rhodos дегеніміз бұл дейтін Грекия. Қазір, яғни адамдар мына жерде паспорт контроль өтіп, кемеге отырады, 2 сағат жүреді, Грекиядағы Rhodos деген аралдан 1 сағат со жаққа жүзіп барады деген сөз. Міне мына жақта осылай. Қараңыздар, бұл дейтін су таксиі. Қазір енді осы қайықпен жүзіп барамыз бір Чалыш деген су жағажайына. Мына жерге орналасайық. Қазір енді шамамен былай 6-7 километр жүземіз. Чалыш деген су жағажайына жетеміз. Су жақта көрейік не бар екенін. Бұл дейтін Фетхиенің басқа бөлігі, алыс жағы. Фетхиенің сол жағында су жағажайы бар, яғни пляж. Бұл жерде жүзуге болады, мүмкін суға да түсетін болармыз. Қалада көп жүріп қойғасын, аяқ талды. Ақыры отырып, шайқалып жүзетін қайықпен қалашықтың басқа шетіне жеткенше бір рахаттанып демалып алдым. Кеш, күн батып жатыр, суық жел, теңіздің тұзды су иісі, судың дыбысы, қайықтың ырылдаған моторы, кайф. Айтпақшы, бұл жұпқа назар аударыңызшы. Қараңыздар, ағайдың қолындағы тату арқылы бұл туристер қай мемлекеттен ғана емес, тіпті қай қаладан екенін білуге болады. Және бұлай қарасаң көрініп тұр Англияның орта класс адамдары екені. Бір қарапайым байкер болуы мүмкін, немесе зауытта жұмыс істейтін адам. Енді салыстырмалы түрде біз үшін сәл қымбат Фетхие, ағылшындар үшін жайлы мекен. Фетхиенің басқа бөлігіне жеткенде, бұл жақта өмір қызып тұр екен. Озын су жағажай бойында неше түрлі мейрамханалар, әндер орындалуда, жағалауда адам лық толы. Иә, көңіл көтеріңкі жер, бірақ пляжы болса осы. Адам көп және өте тар, әрі кетсе 10 метр болар. Бұл жерде суға түспеймін деп шештім, оданша ертеңгісіне автобусқа отырып, Олюденис деген жерге дейін жетейін дедім.
Қараңыздар, жүргізуші ағылшынша сандарды түртіп алған. Олюденіз немесе Өлетеңіз деген елді мекенді қалашық деп айта алмаймын да, ауыл деуге болады. Өйткені сондай кішкентай ғана елді мекен, ауыл дегенде біздің түсінігіміздегі ауыл деп ойлап қалмаңыздар. Дегенмен Өлетеңіз елді мекенінде су жағажайы, судың өзі өте әдемі. Көгілдір түсті су, ақ алтын түсті құм, жан жағы орманға толы тау. Бұл жақтағы мейрамханалардың, қызметтердің бағалары Фетхиеден әлде қайда жоғары. Көрермендерім, мен қазір Олюденіз деген жердемін, немесе қазақша айтқанда Өлетеңіз деп аталатын қалашық. Фетхие қалашығынан Өлетеңіз деген қалашыққа дейін шамамен 15 километр, бұны дейтін жарты сағат өтіп шығамыз. Екі қалашық арасында автобус 5 минут сайын жүреді, жол ақысы 500 теңге. Осылайша жарты сағаттың ішінде осындай әдемі ғажап жерге жетіп қалуға болады. Бұл дейтін осындай су жағажайы шамамен 2-3 километрге созылады. Ең бастысы судың түсіне мән беріңіздер, өте сондай әдемі көгілдір түсті. Мен дейтін көп мемлекеттерде болдым, Вьетнам, Бали, Индонезия, Таиланд, Гоада, тіпті Украиндағы Одессада, Шарм-эль-Шейхта болдым. Және өмірімдегі ең әдемі су жағажайы осы Өлетеңіз. Қараңыздар шықандай әдемі, кәдімгі бір үлкен бассейн сияқты. Суреттегідей кәдімгі. Бай, өз көзіңмен қарайтын болсаң, өмірде осындай жағдай болған болар сіздерде мысалы. Суретте, видеода көресің, өте әдемі болып тұрады, бірақ сол жерге жеткенде бұның барлығы жай ғана әдемі сурет екен, бірақ өз көзіңмен қарағанда әдемі емес. Сондай жағдай сіздерде болды деп сенімдімін. Міне осындай қазір мен Өлетеңізде жүрмін. Бұндай жағдайға сай келмейді. Мына жақта кәдімгі суретте, видеода қарағанда әдемі болып тұрады, өз көзіңмен қарасаң да шынымен де сондай екен, әдемі жер екен. Өкінішке орай камерамды судан қорғайтын кейсті ұмытып кеттім алуға. Негізі сонымен судың астында жүзіп сүңгіп сондай видео түсіретін сәт, бірақ камераны судан қорғайтын кейсті ұмытып кеттім. Қазір мен андай Өлетеңіздің жағажайымен келе жатып осындай бөлек тұрған бір лагунада жүрмін. Мына жақта сәйкесінше толқын жоқ әрине. Су бір қалыпта тұрады, дым толқын жоқ. Сондықтан мына жақта кішкентай балалар көп шомылып жатыр. Отбасылы адамдардың барлығы жағажайдың осы бөлек тұрған бөлігіне келеді лагунаға. Мына жақ осындай өте әдемі, артта толған таулар. Және осы жақта толқын болмағандықтан мына жақта енді катерлер бар, катамарандар бар, қайықтар бар. Солай енді жүзіп қайтады осылай қайық катамарандармен. Және мына жақта неге су осындай көгілдір болып тұрады? Өйткені асты тас, судың асты тас, құм емес. Мысалы мен Таиландта болғанда бұл жақта енді бір Freedom деген су жағажайы, бұл дейтін енді көгілдір болып тұрды, бірақ адам шомылатын жер қоп-қоңыр. Неге? Өйткені асты құм. Адамдар жүргенде құм көтеріледі, сондықтан көгілдір түсі кетіп қалады. Ал мына жерде дейтін тас, кішкене-кішкене тастар, сондықтан бұның барлығы жоғарға көтерілмейді. Осындан су үнемі көгілдір түсті болып тұрай береді. Мына жерде негізі шомылғым келіп тұр, бірақ адам өте көп, тіпті ине шаншар жер жоқ. Ана жақта дейтін қараныңыздар, жатын орындар тіпті суға шығып кеткен. Ана жер өте тар, шамамен әрекетсе судың жағажайы дейтін әрекетсе 3-4 метр.
өте тар, ана жер жүруге қиын тіпті. Жаңа мен дейтін, ана жер өте парақан бірнеше рет адам камерымды дейтін кейіп жіберіп жүрді. Сондықтан мына жер дейтін енді бір жағынан ыңғайсыз. Су жағажайы ыңғайсыз да, бірақ судың өзі өте ыңғайлы. Неге? Өйткені мында толқын жоқ. Көрермендер, мен қазір осында әдемі жерде тұрмын және бір ой келіп тұр басыма. Мысалы, біз ойлаймыз әдетте. Біздің қоғамда сондай бар, саяхаттау бұл дейтін сондай қол жетімсіз ғарыштағы бірдеңе дегендей. Мысалы, Ақтаудан Стамбулға билетті бірнеше ай ерте алдын ала алатын болсаң, 40-50 мың теңге шығады, ал тақатып мен сияқты алатын болсаң, 100 мың, 150 мыңға шығып қалады. Оның барлығын есептеу керек әрине, алдын ала жоспарлап. Сосын Стамбулға жеттік, мысалы Стамбулдан Фетхиеге автобус бағасы 10 мың теңге. Осылайша біз дейтін осында жерге өте оңай тап боламыз. Және мына жақта өмір сүру дейтін хостел бағасы 5-6 мың теңге, тамақтану 1000-1500 теңге болды. Міне, өте сондай қол жетімді. Уақытыңыз болса, кішкене ақша болса, бұның барлығын алдын ала жоспарлап қойсаңыз, мына жаққа жету сондай өте қол жетімді. Бұның барлығы басымыздағы блоктар, и бұның барлығы қымбат, алыс, қол жетімсіз, ақсүйектерге арналған дегенде, бұның барлығы олай емес. Түркия бізге өте жақын мемлекет, мәдениет жағынан да, және былайша айтқанда қашықтық жағынан да. Ақтау Стамбул 3 сағат не бары. Оқырмандарым, тіркелушілерім, жазылушыларым, көрермендерім, мен қазір Каякой деген бір қалашықта жүрмін. Бұл жерде дейтін күтімсіз қалған гректердің үйлері. Қараңыздар, бұл жерде дейтін жолдар қандай. Жай ғана тастарды бір-біріне осы қосып-қосып, тастар дейтін тік бұрыш емес, кішігірім пішіндері дейтін дұрыс пішін емес енді. Домалақ-домалақ тастар. Міне шамамен осындай тастар, соның барлығын қосып жол салған. Міне артымда тұрған ғимараттан байқап тұрған боларсыздар. Жолды да, үйлерді де барлығын кез келген пішіннен тұратын тастардан қалаған екен. Және бірнеше жүз жыл өтті осы үйлерге. Бұл жерде қалайша гректердің үйлері күтімсіз болып қалды деп сұрайтын болсаңыздар, енді осыдан 100 жыл бұрын, 1919 жылдан бастап 1922 жыл аралығында 3 жыл бойы гректер мен түріктердің арасында соғыс болған. Сол соғыстың нәтижесінде екі жақ бір келісімге келген. Түркиядағы гректер Грекияға көшу керек, ал Грекиядағы түріктер Түркияға көшу керек. Осылайша енді мына жақта қазір заманауи Түркия ғой, осының жері. Осы жақта гректер тұрған, олар енді осыдан 100 жыл бұрын, 99 жыл бұрын, 1923 жылы гректер осы жақтан Каякой деген жерді тастап, үйлерін тастап, осылай қала болып кәдімгі Грекияның жеріне көшіп кеткен. Елестетіп көріңізші, осыдан шамамен 150 жыл бұрын дәл осы тасты бір гректер енді алып, осылай қойып, мына жерге осындай жол төсеген. На тасты қойған, мына тасты қойып, мына жерде жол болсын деп, осылай енді тарихы бар да осы. Бір осы ғана тасының өзінің бір тарихы бар. Жүреміз деп осы тастардың үсті ыңғайлы болсын, балшық болмасын деп, осындай баспалда қойып, кезінде төсеген екен. Қазіргі күйі болса осы енді. Міне бір үй, осы үйдің ішіне кіріп шығайық. Кез келген бір бірінші кезіккен үйге қараңыздар, қандай тастардан қаланғаны. Жай ғана осындай бір бөлек тас. Міне осындай тас пішіндерін қараңыздар қандай. Төрт бұрыш емес, барлығы домалақ. Ішіне кірейік.
мына жақта қараңыздар, шөптер өсіп кеткен, тікенектер аяққа кіріп жатыр соның барлығы. Мына жерге кіре берісі қараңыздар, қандай тікенек қарсы алып отыр, ә? Мына жерде дәл осы кіре берістен адамдар ай-ай-ай кіріп баратыр. Гректер өткен осы жерден кезінде. Қараңыздар, мен бір үйдің ішіндемін. Мына жерде бір бөлме болғанда, мына жерде кіресің, аяқ киімін шешесің, сосын ар жаққа тұрғын бөлмелерге кіріп кететін жер. Меніңше солай сияқты мына жер. Енді мына жерде мінекей бір тіршілік болған 100 жыл бұрын. Мысалы, қарапайым оймен ойлайтын болсақ, міне осы тасты біреу қалаған. Мына жерде қабырға тұрсын деп, үй тұрсын деп, мына үйдің ішінде тіршілік болады, өмір сүреміз, балашақ өсіреміз. Мүмкін тіпті осы үйді құрып жатқанда үйдің бір кенжесі үйленейін деп жатқан болар еді. Үйлену үшін тездетіп үйді салған болар. Мысалы, осы тасты ертең кенжеміз үйленеді, соған мына жаққа құда шақырамыз, той жасаймыз осы үйде. Сондықтан тездетіп үй салу керек деп осы тасты сондай бір мақсатты қуып салған болар. Кім біледі оны? Ал енді мына жерде осылай руина, мына жерде дым жоқ, жай ғана күтімсіз қалған былайша айтқанда, бірақ күтімсіз дегенде мына жер туристік жер болып саналады. Мына жерге кіру бағасы 20 лира. Гректер кетіп қалғанның өзінде неге түріктер мына жақты көшкен жоқ мына жаққа? Неге мына жақта тұрған жоқ? Олар тұрғысы келген жоқ сол гректердің үйлерінде. Сондықтан тек құнды заттардың барлығын тасып, жұлып мына жақтан алып кеткен, ал қабырғалардың барлығы қалып қойған. Қазіргі осы қаланың күйі бағалы заттардың барлығын алып кеткеннің нәтижесі емес, ал 1950 жылдары мына жерде бірнеше рет жер сілкінісі болған екен. Соның нәтижесінде үйлер құлаған, барлығы құлдыраған, және уақыт пен табиғат өзінің дегенін алуда. 100 жыл өтті, не десең де енді мына жақта әрине барлығы өсіп кеткен. Мен қазір осы қалашықтың биіктік жағына қараған шамамен ортасындамын. Ана жақта заманауи каякой. Бұл жақта түріктер тұрып жатыр. Байқап тұрсақ, олар тауда тұрғанды ұнатпайтын сияқты. Жай ғана жерде тұрып жатыр. Ал гректер тауда тұрған. Осы күтімсіз қалған каякой деген қалашықтың басты мақсаты келген туристердің анау тұрған шіркеуде, сол шіркеуге барып, ең биік тауда орналасқан осы каякойдың. Бұл жерде енді символикалық түрде Түркияның туы тұр, ә? Мына жер Түркияның жері дегендей. Бұл жерге енді міну оңай емес. Осындай шыжып тұрған, ұрып тұрған күннің астында жүріп, тер ағып жатыр. Өте қиын енді. Міне осы жарға қарап түсінуге болады бір нәрсені бұл дейтін. Мына жақта қалашық ақ түсті болған, нағыз ұлттық грекиялық стилде. Ақ балшықпен ақталған, бірақ уақыт өте келе көбі енді ақ балшығы түсіп кеткен. Осы жақтың барлығы сондай аппақ үйлер болған. Байша енді өзінше бір кішігірім Санторини деген жерге оқсап қалатын болар, егер барлығы аппақ ойластырылған күйде қалған болса, меніңше Санториниға оқсап қалатын сияқты. Вау, қараңыздар достар, анау дейтін болт. Біз дейтін болтқа кіріп баратырмыз, болтқа жақындап қалдық. Фух, болды, мен ең жоғарына шықтым, таудың басына, қаланың ең жоғарғы биігіне шықтым. Мына жақта енді артта шіркеу тұр, және міну қиын болт, артта тұрған өлі теңіз. Сол жақтан салқын ауа үрлеуде, кайф. Міне таудың басында орналасқан кішігірім шіркеу, кішігірім храм. Алыстан қарағанда ойладым, үлкен бірдеңе ма деп. Өте кішкентай екен. Міне мына жақта енді өзінің бір ерекше акустикасы да бар екен. Мына жерде кезінде адамдар келіп неке қиған, крещение жасаған, тағы да тағы сондай бір діни рәсімдерді орындаған осы тауға шығып. Ал қазір бұл жер осындай күйде қалып қойған. Кіреберісті ұстап тұрған балка бұл дейтін осындай қарапайым ағаш екен.
Көрермендерім, мен қазір Фетке қаласының Отогарындамын. Отогар дегеніміз бұл дейтін автобус станциясы, автовокзал біздігінше. Және түркі тілінде автобус демейді, отобус дейді. Қазір мен артта тұрған отобуспен 20 сағат бойы Түркияның батыс оңтүстігінен Түркияның шығыс оңтүстігіне дейін алыс жол жүрейін деп жатырмын. Кеттік экскурсия көрсетіп жіберейін. Міне осында үлкен автобустар. Мына жақта багаж салатын жер. Міне автобустың іші жалпы өте жаңа, таза. Мына жақта осындай жәшік бар. Осыны ашсаң, мында салқын су бар. Осындай сулар, бұның барлығы тегін, алып іше беруіңе болады. Мынаны ашып. Менің орным 29-шы. Міне, осы жерде отырамын. Жалпы Түркияда пойыз деген көп дамымаған. Пойыз дейтін тек қана жүк тасуға арналған, ал жолаушы тасуға арналған пойыздар Түркияда жоқ, немесе жоқтың қасы. Мына жақта барлық жерде автобуспен жүреді. Осындай автобустар өте қатты дамыған автобус саласы. Ал мен қазір автобустамын. Осы видео осылаймен аяқталады. Көргендеріңіз үшін рахмет. Лайктарыңызды басып қойыңыздар. Ендеше мен алыс жолға кетемін. Және бұл жақтан жаңа видео бастаймын. Болды. Сау болыңыздар.